Ақпан айының басында Қазақстанға 20 000 дозаға дейінгі көлемде ресейлік өндірістің Спутник V вакцинациясының бірінші партиясы жеткізіледі. 15 ақпаннан бастап Қарағанды фармацевтикалық кешені өндірісінің Спутник V вакцинасы тіркеледі. Ал қазақстандық Қазковид-ин отандық вакцинасын бірінші кезеңде шамамен 2 миллион доза көлемінде өндіру жоспарлануда. В основу вакцины заложены... Вакцина инактивирленген вируспен зиянсыз адювантқа негізделген. Бұл технология уақытпен тексерілген және агипатитне, менингокок инфекциясына, тымауға, іш сүзегіне, кене энцефалитне қарсы бұрыннан қолданылып келе жатқан вакциналарды өндіруде қолданылады. Қазковид-ин вакцинасын COVID-19-ға қарсы клиникалық зерттеудің бірінші және екінші фазаларының нәтижелері жақсы әрі қауіпсіздігін байқатты. Қатерлі дертке қарсы вакцинаның бірінші кезеңінде медицина қызметкерлеріне ақпаннан бастап екпе жасалады. Одан кейін наурыз айында педагогтер мен күш құрылымдарының қызметкерлері, студенттер ал мамыр айында вакцина көлемінің жеткілікті болуына қарай халықтың қалған контингенті қамтылады. Вакцина 18 жасқа толмаған балаларға, жүкті әйелдерге, 65 жастан асқан азаматтарға салынбайды. Сонымен қатар екпе жасар алдында азаматтың денсаулығына мән беріледі. Показания и противопоказания к введению вакцины. Вакцина жүргізер алдында дене температурасын өлшеу, эпидемиологиялық анамнезді жинау, сатурацияны жүрек жиырылуының жиілігін, артериялық қысымды өлшеу, тыныс алу және жүрек қантамыр жүйесін аускуляциялау және жұтқыншақты тексеру арқылы дәрігер міндетті түрде тексеру жүргізеді. Егер температура 37 градустан жоғары болса, вакцинация кейінге қалдырылады. Кеше үкіметтің жалпы отырысында президент иммундық мәртебе туралы ақпараты бар QR-код енгізілетіні туралы айтқан болатын. Бұл вакциналған адамдардың санын есепке алуға және вакцинация көлемін жоспарлау және сырқаттанушылықты болжау үшін болашақта халықтың иммундық мәртебесін қадағалауға мүмкіндік береді, дейді Марат Шоранов. Сондай-ақ ол әлеуметтік желілерде жарияланған чиптеу туралы мәселе фейк ақпарат екенін айтты. Министрлік өкілдері азаматтарға тек вакцинаның арқасында қалыпты өмірге оралатынымыз мүмкін болатынын айтады. Бүгінгі күні бүкіл әлемде вакцинация жүргізу үйреншікті өмірге карантинсіз оралуға, экономиканы тұрақтандыруға, балаларды балабақшалар мен мектептерге, студенттердің дәріс залдарына оралуына және жалпы отбасымызбен, әріптестерімізбен, достарымызбен қауіпсіз қарым-қатынас орнатуға мүмкіндік беретінін түсіну керек, дейді. Егер елімізде науқастар саны артып 70%-ден асатын болса, қатаң карантин қайта енгізілуі мүмкін екенін де жоққа шығармайды. Асылбек Тойбек, Данияр Омар, Ринат Утеев, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан.